Stand up, please. Good afternoon to children. Good afternoon, teacher. How are you? I'm fine, thank you, and you? I'm fine, thank you. Sit down, please. What is it today? The 23rd of December. Sit down, please. Who's absent today? Today absent is Urza Bikecan. Okay. Sit down, please. Балалар, бүгінгі тақырыбымыз міне chemical bonds. яғни химические связи. Үш түрлер бойынша. яғни химиялық байланыс түрлері. Сіздерге үйге тапсырма берілген. Сол бойынша қайталау жүргіземіз. Бірінші тапсырма міне үш топқа бөлініп отырсыңдар. Енді осыған жауап бересіңдер. Міне қазақша, ағылшынша, міне орысша, қазақшасы. Керісінше ал жауап беріңдер. Жауап беруге 10 минут уақыт беріледі. Аналық байланыс. Ковалентный зон. Жалпы химиялық байланыс 3-4 типке бөлінеді. Біріншісі ол жалпы химиялық байланыстар 4 түрге бөлінеді. Біріншісі ол ковалентті байланыс, екіншісі ол иондық байланыс, үшіншісі ол металдық байланыс, төртіншісі ол сутектік байланыс. Ковалентные химические связи делятся на 4 вида. Это ковалентная, ионная, металлическая и водородная связи. Ковалентная связь делится на 2 вида. Это ковалентная неполярная и ковалентная полярная связь. Яғни коваленттік байланыстың өзі екі түрге бөлінеді. Ковалентті полюсті байланыс және ковалентті полюссіз байланыс. Ковалентті полюссіз байланыстың өзі былай. Мысалы, бірдей атомдардан құралған O2, хлор2, H2, S8 деген. Ол ковалентті қандай байланыс балалар? Полюссіз байланыс. Ал енді ковалентті полюсті байланысты қарастырайық. Ол бірдей атомдардан емес, әртүрлі атомдардан құралады. Мысалы, SO2, SO3, сол сияқты H2O. Бұлар ковалентті полюсті байланыс. Өйткені ковалентті полюссіз байланыс бірдей атомдардан құралса, а ковалентті полюссіз байланыс әртүрлі бейметалл атомдардан құралады екен. Жақсы. Олай болса, сұрақ сіздерге. Ковалент жалпы химиялық байланыс неше түрге бөлінеді екен? Отыр жауап беріңіз. Қандай түрге бөлінеді? Иондық, коваленттік және металдық, сутектік. Жақсы отырады. Орысшасын кім айтады? Насколько виды делятся химические связи? Это ковалент. Первое это ковалентная, вторая ионная, третья металлическая и четвертая это водородная. Молодец. Насколько виды делятся это вообще химические связи на английском? Химические связи. Ionic, covalent, polar, non-metal.
different non-metals. Балалар жас болсаңдар, енді жауап береді топ басшысы. Дұрыс жауап бере ғой. Қалғанымыз тынышталамыз. Covalent bond is formed between non-metals elements similar electrogenetically. Covalent bond is classified as polar and non-polar. Non-polar bond is formed between same non-metals. Polar bond is formed between different non-metals. Covalent bond formed by sharing electron pairs. Ал екінші топтағы жауап берсін. Ковалентная связь образуется между металлическими элементами, аналогически электроатрацити. Ковалентная связь классифицируется как полярная и неполярная. Неполярная связь образуется между одними и теми же неметаллами. Полярная связь образуется между разными неметаллами. Ковалентная связь, образованная разделением электронных пар. Жақсы, отыра. Үшінші топ. Тұрып айта қойыңдар, топ басшысы. Аналогтық байланыс электртерістілігі H2O бейметалл элементтер арасында түзіледі. Коваленттік байланыс полярлық және полюстік деп жіктеледі. O2 байланыс бірде бейметаллар арасында, ал SO2 байланыс әртүрлі бейметаллар арасында түзіледі. Коваленттік байланыс электронды жұбы бөлінуі арқылы түзіледі. Балалар, бүгінгі сабақтың терминологиясын өтейік. Бәріміз бірге. Мен айтам, соған байланысты барлығымыз қайталаймыз. Repeat, please. Ionic. Ионды, ионная. Covalent. Ковалентная. Polar. Полюсті, полярная. Non-polar. Полюссіз, неполярная. Give. Беру. Давать. Take. Алу. Взять. Stable electron. Трактор электрон. Постоянный электрон. Өте жақсы. Здесь все связи ионные. Первое это сульфат магния, второй хлорид алюминия, третий хлорид натрия, четвертое хлорид меди и пятое оксид кальция. Балалар, үйге Covalent bond is formed between non-metallic elements of similar electronegativity. Covalent bond is classified as polar and non-polar. Non-polar bond is formed between ionic, covalent, metallic, hydrogen. Sit down, please. Ал енді балалар, what is covalent bonds? Covalent bond is a chemical chemistry bond that implies the sharing of electron pairs between atoms. These electron pairs are known as shared pairs or void. Sit down, please. What is ionic bonds? Ionic bonding occurs when valence electrons are completely transparent between elements, generally as the distance between ions increases. The force of attraction and
ionic bonding is less favorable. What is metallic bonds? Metallic bonding is a third chemical bonding, as from the electrostatic force between conductor electrons. Sit down, please. What is nonpolar covalent bonds? Can I see? A nonpolar bond is a covalent bond between two atoms, where the electrons forming the bonds are equally distributed. Non-polar molecules may contain any type of chemical bonds, but interpersonal changes cancel each other out. Sit down, please. What is hydrogen bonds? A hydrogen bond is a primarily electrostatic force of attraction between a hydrogen, a bond which makes a covalent bond to a more electronegative atom or group, and another electronegative atom bearing a bond pair of electrons. Sit down, please. Молодцы, ребята. Теперь на сендерге мындай тапсырма берилет. Міне формуласы қараңдар. Яғни берілген элементтер арасындағы байланыс түрін және олардың молекулалық формуласын құрастыру керек. 3 топқа тапсырма және солардың байланыс түрін ағылшынша жазасыздар. Тезірек. Тез орындарына. Қане бәріміз орындап жібереміз. Тезірек формуласын құрастырамыз және ағылшынша атауын. Non-polar. Natrium. Nou echt. Kımda yemek benim. Hadi oğlum. Formulanı okuyun koy. Ionic, Formulanı. Kuprum, birincisine тұру. Магний, сен де құрастырмағансың, бірақ связьдерін айта ғой. Ionic. Аларның химиялық байланыстың түрлері, соң хлор атомының структурасы, видео. Мынау аргон атомының химиялық құрамы. Яғни хлор 2 молекуласы 2 хлор атомынан құралған екен. Сонда хлор 2 атомның арасында ковалентті полюссіз байланыс болады екен. Сол туралы видео. Түсінікті ма бала? Ковалентті полюсті байланысында. Біреу хлор атомы, біреу сутек атомы. Бұлардың арасында
kovalentli полюстік байланыс болады. Мынау хлор атомы, келесісі сутек атомы. Сутек атомының сыртында бір электрон болады. Хлорин атом, hidrogen атом. Түсінікті ғой, бала? Яғни covalent bond деген не? Covalent байланыс. Жақсы, көресің. Good day, learners. This is engineering. This time we're going to talk about types of chemical bonding. Have you tried pulling a piece of paper apart until it tears off? Or have you tried pulling a steel bar until it breaks off? The paper was torn off because your force was way too larger than the strength of the particles of the paper to hold on to each other. But you did not ever break a steel bar because your force was way too smaller than the strength of the particles of a steel bar to hold on to each other. In chemistry, these particles are composed of atoms, and these atoms are bonded with the other atoms through sharing or exchanging of electrons. Basically, chemical bonding is the attraction between atoms. Ions are molecules that enables the formation of chemical compounds. There are three common types of chemical bonding. These are ionic bonding, covalent bonding, and metallic bonding. Let us discuss the types of bonding one by one. To start with, ionic bonding. Ionic bonding occurs between metal and non-metal atoms. It involves a transfer of valence electrons from metal atom to non-metal atom, which then both atoms become stable. Each atom bearing a positive or negative charge is called ion. Because of the transfer of electrons, the metal atom have a net positive charge and the non-metal atom have a net negative charge. The ion that carries a positive charge is called cation, while the ion that carries a negative charge is called anion. Basically, ionic compounds have high boiling and melting points, and mostly they form as crystals. They can conduct electricity if they are dissolved in water and exist as ions. Lastly, they are brittle and easily broken down into small pieces. The second type of bonding, the covalent bonding. Covalent bonding occurs between non-metal and non-metal atoms. It involves a sharing of valence electrons between non-metal atoms for them to become stable. Hydrogen, oxygen, chlorine, and many others exist as diatomic molecules, which means that there are two atoms of hydrogen, oxygen, and chlorine for them to exist. The oxygen atom is covalently bonded with another oxygen atom. The same with other diatomic molecules. In chemistry, the term molecule refers to the covalently bonded groups of atoms. Molecular covalent substances are mostly liquid and gases because the molecules have more freedom to move within the substance. Also, covalent compounds have low melting points and boiling points. So the third type of bonding, metallic bonding. It occurs between metal atoms. Metal atoms achieve a stable form by sharing its outer shell electrons with other metal atoms. The valence electrons of each metal atom are not tightly bound in the nucleus, so each metal contributes all the electrons in its valence shell to other metal atoms in the structure. It may describe as the sharing of free electrons among the structure, or sometimes the electrons are called as delocalized electrons. Delocalized electrons mean that it is not associated with any single atom. The electrons then form a sort of sea of electrons within the structure, which is why metal is a good conductor of electricity because the electrons move freely between atoms, hence current flows. Metallic bonding is also the reason of other physical properties of metals, such as ductility, thermal and electrical resistivity,
conductivity, and many other. So that's it. That is all for now. I hope you learned something today. Once again, this is Easy Engineering. Балалар, бүгінгі тақырыбымыз химия байланыс түрлері, типы химических связей, chemical bonds. Have a nice today. Goodbye, children. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher.